Атбасар және Аршалы аудандары көктемгі су тасқының алдын алуға қызу дайындық жұмысын жүргізді. Жалпы биыл Ақмола облысында қар қалың жауды. Соның салдарынан күн күрт жылынса, біраз елді мекенді су басу қаупы жоғары болып тұр. Мәселені шешу үшін аудандарда жоғары дайындық режимі жарияланды. Атбасар ауданында 16 елді мекенді су басу қаупы жоғары. Мәселен, 2014 және 2017 жылдары су тасқынан келтірілген залал 7 миллиард теңгеден асқан. Мұндай жағдайдың қайталанбауы үшін аудан әкімшілігі алдын алу шараларын жүргізуде. Оған аудандық бюджеттен 106 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. Су тасқынының алдын алу жұмыстарына 380-ге жуық адам мен 120-дан астам техника жұмылдырылды. Жағдай қатаң бақылауда. В зоне возможного подтопления у нас имеется 160. 160 үйді су басуы мүмкін. Ондай жағдайда тұрғындарды эвакуациялау алгоритмі жасалды. Сондай-ақ ірі қара және ұсақ мал бар. Оларды құтқару амалдарына қатысты шаралар да сақталды. Жалпы Атбасар қаласы бойынша айтсақ, бұл жұмыстар үш кезек бойынша жүзеге асырылды. Алдымен қаладан еріген су сыртқа шығару, кейін Атбасардың жазық даласы арқылы өткіземіз. Үшінші кезең Жабай өзеніне қатысты. 15 сәуірде Жабай өзені тасиды деп болжап отырмыз. Жабай өзенінің бойында орналасқан Полтавка, Титовка, Покровка, Садовая мен Борисовка ауылдарына ерекше назар аударылып отыр. Атбасар ауданында су басу қаупы жоғары аймақтардағы тұрғындардың аулаларын аралап, профилактикалық шаралар жүргізілді. Халықты эвакуациялау алгоритмі әзірленді. Әр үйге азаматтық қорғау күштерінің өкілдері бекітілген. Аршалы ауданында да су тасқынының алдын алуға бағытталған жұмыстар қарқынды. Қазіргі уақытта 20 миллион теңгеге еріген қар суын сору қызметін атқаратын ұйым анықталды. 12 орындық бір шатыр, 100-ден астам келуерт, 100 төсек орын жиынтығы дайын тұр. Эвакуация пункттері орналастырылатын мектептерде айқындалды. Қос аудан инертті материалдардың бәрін сатып алды. Айта кету керек, мұзды жарып, ұсақтау және кептелістерді жою жұмыстарын жүргізуге Аршалы ауданы 1 миллион теңге көлемінде қаржы бөлді. 5 учаскеге мұзды жару жұмысын жүргізетін алаңмен орны анықталды. Самал Ысқақова, Вероника Цветкова, Василий Вережников, Көкше, ақпарат.